Sahili. Мен Қазақстан азаматы, Сенелбек Тұрсынхан. Мен осы жолға 20 қарашаға белгіленген кезектен тыс президенттік сайлауына қарсылығымды білдіргім келеді. Себебі бұл кезектен тыс өтетін президенттік сайлаудың өзі заңсыз белгіленіп отыр. Оның үстіне бұдан бұрынғы өтілген президенттік сайлаудардың ешқайсысы да әділетті заңды болып өткен емес. Және қазірге дейін кейбір партиялар тіркеуден өтпей отыр. Сондай-ақ мына қазіргі президенттікке үміткерлердің ешқайсысы да президент мандатына лайық адамдар емес екендігін көріп отырмыз. Сондықтан мен бұл жолғы сайлауға түбегейлі Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Айтуған Жарқынбекұлы. Мен осы биыл 2022 жылы қараша айында өтетін кезектен тыс президент сайлауға қарсымын. Ойлы. Мен кезектен тыс президент сайлауына қарсымын. Атым Әнепе Нұрмолдаұлы, Алматы облысы Панфилов районы, Жаркент ауданының. Мен кезектен тыс президент сайлауына және де айтайын қарсымын, түбегейлі қарсымын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Менің есімім Асыл Сержан. Мен мына кезектен тыс заңсыз сайлауға қарсымын. Мен Сиденова Гуля, 20 қарашада болатын президенттік сайлауға түбегейлі қарсымын. Мен Шарғынов Ерлік, 1977 жылы туылған Алматы облысының тұрғыны, 20 қарашада өтетін заңсыз президенттік сайлауға түбегейлі қарсымын. Мен Сұлтай Үсен Көбенұлы, 1960 жыл туылған, 15 қарашада. Мынау алда болайын деп атқанына Тоқаевтың сайлауына мен қарсымын. Мына биліктің істеп атқан өтірік сайлауына қарсымын. Тоқаевтың өзі де бұрыннан сайланған жоқ, ол Назарбаев тастап кеткен. Мына билей берді біздің сорлы қазақты. Сорлы қазақ соған көніп отырмыз. Енді мына алдағы істеп жатқан құйтырқы тірліктеріне, өтірік сайлауларына қарсылығымды білдіремін. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Менің есімім Азамат Ағыбаев. Мен Түркістан облысы Шымкент қаласынанмын. Қазақстан Республикасы, алдағы болатын Қазақстан Республикасының кезектен тыс президенттік сайлауына қарсымын. Және Атажұрт партиясын қолдаймын. Қайта. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Сейтбек үшін темір келесі айда болатын президент сайлауына қарсымын. Саламатсыздар ма, қазақ елі. Мен Сүбжанова Шалқиян Ақылы қызы. 20 қарашада өтетін президенттің кезектен тыс заңсыз өтетін сайлауына түбегейлі қарсымын. Даусымды бермеймін. Рахмет.